Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ағам. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 10/10/2017. Кездеспегенімізге уақыт көп өтті. Бір жарым ай өтті кездеспегенімізге. Сондықтан аға, сөз сізге. Иә, армысыздар, енді мына тыңдарман көрермен қауымдар, қазір енді біраз, енді аз да болса бір, енді ата жол туралы, жалпы ата дәстүр туралы, жалпы біздің еліміздегі мына рухани жағдай туралы біраз мағлұматтар беруге тырысып жатырмыз. Енді жетіспей жатқандар, піспей жатқандар, біздің енді бір шамалда болса бір кемшілік жасап жатқан жағымыз да бар. Енді дегенмен де бірақ халық қазір енді мына рухани ояна бастады. Оған рухани ояну, мына енді біз енді қалай өлшейміз? Қазіргі жұрттың бәрі енді осы бүгінгі жағдайға қарап, мына дүниенің кейбір үйлерінде бір таршылық болып жатқан шығар. Мынау осы экспо өтті, анау өтті, мынау өтті, әйтеуір мемлекет шығын болып жатқан, қарыз болып жатқан шығар. Соған қарап көбінесе мынау енді мынау табиғаттың басқа жағдайға қарайды да, енді біз ертеңгі күніміз мынандай болады дейді бүгінгі күнмен. Жалпы енді біздің ертеңіміз қандай болатынын, оның кімдері оны дұрыс айтып жүргенін біз білу үшін осыдан бір 7-8 жыл бұрынғы жағдайларға қарап, сол жерде сол кездер дегенді мына саясаткерлер бар, ақын жазушыларымыз бар, діншілеріміз бар, ғалымдарымыз бар, солар не айтты мына қазақ болашағы туралы. Біз мына іспен қандай жерге жеткіземіз дегенді бір айса қазір айнасы тұр да, өйткені біз білімді қауым, қазір ақпараттық қауым. Мысалы мазхабшылар айтты, біз енді қазақ халқын осы тура жолмен бәрі керемет өйстіп намаз оқыта берсек, қазақтың бәрі осындай бір керемет бай, сондай егеге айналамыз, бір араб сияқты біз сондай егеге айналамыз деді. Басқа солайсы болды 25 жылдан. Бірақ онан келіншек түк те болған жоқ. Мына терроризммен күреспіз, енді осында заңды қатайда берсек, біз осының бәрін терроризм күні балта шығамыз деп қайта келіншек көбейіп кетті оның бәрі. Енді мынау осы ел биліктері осы дың саясатында сендер тек қана осы мына үш тілменен осы ғылымды ғой, біздің айтқанымызбен жүресіңдер, біз осы дүниемен байытамыз деп еді. Онымен де енді дұрыс қой, енді мынау жалпы мемлекеттің бір мына жағдай көтеріліп жатыр, әйтеуір жолдар салынып жатыр, мынау жаңадан жолдар қосылып жатыр. Мұның бәрі енді қазынадан, осы халықтың ортақ несібесі ғой. Бірақ айналып келгенде жалпы жағдайға келген кезде біз әлі көп елдерден төменбіз. Өйткені ауру сырқау көп, бақытсыздар көп, біздің жетім жесірлер көп, ажырасулар көп, өліп жатқан балалар көп. Айналып келгенде бүкіл жаңағы біздің мысалы өндірісіміз болсын, біздің осы мына рухани өміріміз болсын, біз қай жағынан болса да біз не үшін өмір сүруіміз керек? Біз өзіміз мінекей мына бақытты болу үшін айналып келгенде, ұрпақтарымыз бақытты болу үшін, солардың бақытты болып өмір сүретінде біз көзіміз жетіп өтеміз керек бұл өмірден. Сонда ғана біз ойлаймыз, а біз дұрыс өмірген сүргенбіз, артымызда бірдеме қалдырған екенбіз деп. Бірақ қазір ондай, осы біздің ұрпақтарымыз енді осы бақытты болып келеді ау дегендей, ондай қазір жалпы халыққа енді билік жоқ, күннен күнге төмендеп барады. Бұдан енді халық не істейді? Бұдан ашуыза пайда болады, бұдан әртүрлі бір дүниеге деген өкпе, осындай бір енді халық арасында алауыздық түседі, кейсөзге деп сене салады. Ана өйтемін деп жатыр, ана жақтан әулие әзіп тұр, құнясы бүкіл халықтық осы қатырамын деп жатыр, бәрін байытамын деп жатыр, сол жаққа қосылады. Біреуіне сұрған кетеді, артында бөлек мынау осы ауылдан сұнан туады. Ал бұның бәрін реттейтін, бұның бәрін бір жүйеге келтіретін қазақтың өзінің ата дәстүрі. Қашаннан біз мыңдаған жылдар бойы қалыптасқан өзіміздің дәстүріміз бар, өзіміздің бір бірімізге әдет қарым қатынасымыз бар мінекей. Сонда да болса енді қазір мынандай жағдай, яғни ақылмен жеңу керек, ақылмен жеңу керек. Барлығына бізге халықтың жаңағы біз аузына мына дүниені тыға береміз, тамақты бере береміз, сендер жақсы аламыз, жеңіл тұрмыста көреміз, сендер мына шетелдің мынау несі бізге болмайды, олар ақыры семіріп болды білімге. Шетел осындай жағдайға жетті, олар дамыды, көрді. Ал халықта қазір енді айналып келгенде оларда рухани ештеңе жоқ, бақытты деп олар өздерін сезінбейді. Мына дүниені неғанмен шынымен алып келгенде бақыт деп сезінбейді. Олар керісінше мынау осындай табиғатпен араласып өмір сүретін, өзіміздің мына ата дәстүрімізді сақтайтын біздерге қызығады. Бірақ біз соны біз білмейміз, біз өйткені енді не бұл айналып келгенде бүкіл осы әлемде қазір болып жатқан мынау биыл қандай жағдай болсын, барлығы неден бастады? Қуат көзінен бастады. Егер де күн шықпайтын болса, сен қаншама мейлі қалтаңда ақшаң болсын, сен қаншама дүниең болсын, күн шықпайтын болса, сол сенің ақшаң да енді ешқандай
пайда аспайды да, өйткені жер өнім білмейді ғой. Күн көзі болмаса, ауа райы дұрыс болмаса, біз қаншама бір қуатты мемлекет бола берейік, оның бәрі мысалы күн суыған сайын бір астананың өзіне жылытуға қазынаның жартысын беріп қоямыз да. Ал тұрған үйлер мысалы, егер де сол күн қысымыздан, жылдағы қысымыздан тағы 1-2 градусқа суық болатын болса, біз ана жинаған, есептеп қойған қазынамызды сол үйлер жылытуға жібереміз да. Немесе сол ана отырған сол апаттарды жолды шыңға жұмсап жібереміз. Егер де сол қазір неге көрінген мына ішкі шалып деп отырып, қаншама еңбекшілердің осы жерге берген еңбегін егер де ауара бір күнде ішкі шалатын болса, қаншама босқа кетеді, далаға кетеді, қаншама еңбек. Бұлардың бәріне сонда бұның бәрі Құдай береді деген сөз. Құдай немен береді? Құдай бізге осындай дұрыс ауа райын береді бізге. Сол қолайды біз өмір сүруге береді. Егер де мысалы бір қысым жыл болатын болса, біздің қазынамыздың қалтасында қаншама ақша үнемделеді. Сол үнемделген ақшаны біз енді сол халықтың игілігіне жұмсар еді ел игілігіне. Бұның бәрі айналып келгенде сол Құдайдың мына қуаттарды басқару, соған біздің осы мына тұрмыстық өзіміздің мына әлемге қаншалықты қуат қосамыз. Біз жан өндіруіміз керек. Міне осының бәрі, бұның бәрін енді айтыла қазір енді тереңдеп айтуға, жазуға да мүмкін емес, себебі бізде мына масхаб білімді қауымдардың бәрі осылардың бәрі жолын кесіп тастаған алдында. Қазір мына енді ғана халық былай аздап түсініп келе жатыр. Оған мына біздерге жазылып жатқан комментарийлер бар, қарсы пікірлерге қарап отырсаң, бұрын ата жолы, әруақ осындай айта бастасаң мыңдап жабылатын тұғын айналып келгенде. Тіптен сайттарға кіруге мүмкін емес тұғын. Біз мешіттерге басымызды салбырап барып, ішімізден қорқып отыратынбыз. Ойпырмай қазір тағы да мынау әуелдерге неған серік қос, серік қос деп айтатын біз сөзіміз жоқ. Халықтың арасында отырып айта алмайсың. Мен мына Алматыда Алғабастың мешітіне бардым, алдында отырып қалай маған тіптен сол имам, сіз шығып кетіңіз болмаса мен уағыз оқымаймын деген уақыттар болды. Себебі сен әуелдерге сен құрбандық шалған, әуелдерге арлаған серік қосу деп сұрыптың, мен атып тұрып сол жерде кетіп жолын кесіп тастайтын тұғым. Айналайын, не айтып отырсың, қаншама жастың деп отыр, жүрегіне кіріп кетеді ғой деп. Ол кеше ғана, енді қараңыз, енді мен айтайын деп жатқан мына уақытта қазір қанша осындай бізді сондай біз мына ел биліктің саясаты бар, қазір мына орамалға тыйым салды, не болды, арсыздық гендерлік деді, осыдан барып біздің мына балдарымыз, жанымыз жоғалып жатыр. Бұның үлкен кәдімгі айналып келгенде халықтың, мына қазақ халқының қасіреті әкелген болды осы саясат. Мына масхабтың осындай сендер тек қана осы бес парызбенен осындай біз керемет боласың деп, бұл да қазақ халқына қасірет алып келді. Сонан кейін мына білімді қауымның біз енді Еуропаның несін ұстаймыз, бізге оның керегі жоқ, біз Еуропа шегіреміз, 30 елге барамыз, ол қазаққа қасірет алып келді. Бірақ оның бәрін енді қарап отырсақ халық өзі түзей бастайды. Міне қазір осы жағдай болып жатыр. Ол түзеу қалай? Халық бірте бірте қанша деген мен мынау өзінің қазақтығын, өзінің ата дәстүрін, кеше мына этно ауыл дейді, тағы тағы осындаймен көбейіп жатыр. Ең бір несі қанша біздің мынау серік қосу дегенмен кешегі мына құрбан айтымыз өткен. құрбан айтта қазақ халқының бәрі арабтан да парсылардан да бөлек өзінің мына ата дәстүрін ұстан. құрбан шалған кезде мысалы аруақ қалқан құрындар ғой, барлық жерде дастархан жайын атабай рахым құран бақсатты мінекей. Соны кім болсын, оны кімдер орынды? Көп жағында осы мешіттегі кешегі әулиенбейлерге серік қосу дегендер соны орындады міне құрбан шалып. Біз зираттың басына бармасақ та құрбан айтты, қаншама адамдар құрбан шалды, ақталды, тазарды, енді Алла тағаладан осының енді жемісін беріп жатыр. Ол жеміс не болып жатыр? Мына еркектерге бес таңба қуат түседі деді, жібек шапан беріледі деді. Сосын мынау дүмше молдаларға жеңілдік берді. Енді оларға сынақ түсіп, сол дүмше қосы қаршыққан молдаларға жеңілдік түсіп жатыр. Сонымен мынау кешегі біздің теңгеміз құлдырап үлкен бір не болу керек еді. Соған Алла тағаланың тағы да үкім түсті, біздің теңгеміз орында қалатын болды. Бұның өзі үлкен жетістік қой. Сонда бұл неден пайда болды? Ол осы халықтың ата дәстүрін ұстанғаннан. Енді тағы бір қызығы, қазір бұл жерде мына рухани жаңғыру деп елбасымыз дұрыс бастады. Енді мынау саркан емес дейді, жаңағы киелі орындар деп ойпат жерден құранда солардың тізімдерін жасалып жатыр. Бірақ оның бәрі кеңселік тұрғыда жасалып жатыр да, айналып келгенде соны жасап жатқандар кешегі осы отырған бүкіл осы ата жолын соттауға қатысқан, ата жолын қудалауға қатысқан сол білімді қауымдар. Енді солардың қолымен жасалып жатқанмен әруақтар оларға қала берілмейді. Олар тек қазір бардан халықтан естігенді, көргенді тізімдерін жасалып жатыр да, бірақ айналып келгенде
мына осы Сарыарқаның өзінде Астананың төңірегінде 71 әулие әмбиелік орын бар. Мына асыл керек. Бүкіл Қазақстанның ең жағалы әулие осы маңнан табылады, солар зираттау керек. Абылай хан атамыздың басын осы Есілдің Астанадан 80 шақырым жерде тұр. Соған бізге айтып отыр, бір саяжайдың ішінде екен 4 метр тереңдікте соны қазып ашып көрсетіңдер деп айтқан екен. Сосын мына Керей Жәнібек хан атамыздың басын тойын тойдатты да, оның зиратын табылған жоқ. Сол сияқты енді мына Абылай хан атамыздың қолын сандық бар. Сондай болсын, біздің Ғиса пайғамбардың зираты осы жерде тұр мінекей. Әлемге Ғиса пайғамбардың зираты Қазақ жерінде тұр. Сол Мұхаммед пайғамбардың басына топырағына келіп орын дайындықпен Қазақ жерінде тұр қазір. Ең тіптен айналып келгенде біздің мына Жүніс пайғамбардың тоны көп білекті хан Жапонияда жатыр. Сол Жапониядан топырағын алып келіп жерлеуге болады. Осындай әулие әмбиелердің бастарын көтеріп халықты зираттауға мына тазалық сақтайтын болса, сонда бізде мына ауа райы өзіне өзі өзгереді, қуат өзгереді. Сосын мына жерден шығатын өнімдер өнеді. Бізде мына қазір Қаратаудың өзі Мысыр бойында ұрғарақта көтерілсе, Қаратау қойын ашады деп жатыр. Біз енді қазір осының оның бәрі неден шығады? Мына қуат. Біз қуат көздерін жердің ашқан сайын, біздің қуат көздері түзілген сайын, халық осы құрбандық шалып, осында ата-бабаның аруақтарын өзі жалғанған сайын, бірте-бірте тазала бастайды. Өмірге мына Қабанбай, Бөгенбай сияқты батыр ұрпақтар келетін осындай нәсіл өзгереді. Біз әлемге, әлемді қарата бастаймыз. Міне осындай жағдайлар қазір біздің енді айтылып жатқан, жазылып жатқан нәрселер көп, әлі жасырып жатқан, айтпай жүргендер нәрселер. Осындай нәрселер қазір бізді қазақ сонда рухани оятуға осыдан шығарып болмаса енді тағы мынандай тағы жағдай болады. Қазір енді дұрыс қой, енді елбасымыздың саясаты шығар, ел бердің бүкіл мынау қарсы шығатын саясатқалардың бәрін тесіктерін бәрі жабылған. Біреу түрмеде жатыр, біреу қудаланды, біреу шетелге қашып кетті. Яғни мынау оппозиция қарама қарсы мына сын айтатындар жоқ қазір. Тек қана елбасымыз айтты ма, енді сол болу керек, бәрі орындаушы айналып кетті әкімдердің бәрі. Соған байланысты қазір біз мына кері жазу, кертаңбасы дейді мына. Кертаңбасына соның енді сұратқан кезде Ленинградта бар екен оның. Мына арқа Енесей жазбаларының ішінде қарындар деп отыр әруақтар. Түркияда бар екен. Сосын мына Бейжің қаласында бар екен мұражайында. Сонда бұрынғы ескі түрік шолармандар кері жазу өздерін осы біздің төл жазуымыз. Енді соған қарамай қазір осы мына үкімет шешім шығарып соны ұмытып одан кейін қаншама шығын мінекей. Сол ақшаны соны біз енді басқа жұмсаудың орнына көрдіңіз бе енді халық соған ғана жазуды өзгерту керек, таңбаны өзгерту, қаншама рет жазу керек, оны қазір білімді қауымдар жындылар көп, олар өздері жаңағы не жасайды да бүкіл жарнамаларын бәрін қазірдің өзі бастап жатыр да ақырында ертең ол заманның ықпалымен істеліп отыр. Заманның ықпалы болғанда шетел тілін білмесек, шетел тілі оқуға жеңіл болады. Тұра тұрыңыз, енді шетел тілі біз не үшін керек бізге? Мына шетел тілі не үшін керек? Біздер жаңағы өркениетті мемлекет болу үшін керек. Жоқ, өркениетті мемлекет деген біз ең бүкіл біздің осы ғылымымыз, біліміміз, бар өркениетіміз осы біз адамдықты меңгеру үшін керек қой. Адам болу үшін, иә? Яғни біз қазақ ұлдың осы тектілігін сақтау үшін керек. Егер де қазақ ұлтына тектілігін мына осы қайтадан тектілікке тектілік қосатын болса, сол ағылшын тілінен балдарымыздан ойшыл ғалым болатын болса, мен осы жұртты өзім уағыздар едім да, ағылшын тілін меңгереді деп. Енді қазір қарап отырсам 13 жасқа жетпей басы өзге тілді оқыған балдардың бәрі ойлау қан сана жабылады. Біз өзіміз қалай ерекшеміз? Мысалы жете сана деген мына қуат тек қазақ халқында бар, ең жоғары дәрежесі. Міне Құдайдың бір бергендігі еді. Бірақ қазақ халқында оны білім бізде мына білімге несі болмады кезінде осындай. Біз оны тек ілім тұрғыда өзіміздің мына салт дәстүрін ұстануға, өмір сүрген тіршілікке байланысты саналық міне. Бірақ осы Абай Шәкәрім бар сөздерінде қазір ешкім түсінбейді, соларда тұр. Яғни жан ғылымы. Яғни біздің әйелдеріміздің бәрі жеті қанат періште айналады бүгін. Біздің қазақ халқының 13 әулие көкке көтерілген, миғраджға шыққан. Неге? Пайғамбарымыздан кейінгі қазақ халқында 13 әулие миғраджға шыққан. Сол біздің мына құпия нелеріміз бар. Бүкіл әлемдегі құпияның бәрі қазақ жерінде жасалған. Яғни біз ең осы адам атадан кейінгі тектің жалғастыру басы біз боламыз ақтылар. Енді оның тағы не? Біздің енді қазір осы уақыт келді. Біз осында біз қазіргі дәрежеміз біз орыстан да я басқа жапондан да ешқандай артық емес. Айтылымыз себебіміз неге? Біз солардың олар жетесіз сол тұрғыда ойланамыз, сол тұрғыларда есеп шығарамыз, сол тұрғыда ғылымсамыз, сосын солармен салыстырамыз.
Ал енді біздің болашақ тең боламыз. Тең боламыз, иә. Еуропалықтар, енді солай өзімізді мысалы, солай қазір елбасымыздың өзі, мысалы, бұл мына жетелік қуатқа жаланбаған тол. Елбасымыздың өзі. Бірақ соның өзінде де бүкіл әлемдегі ең бір басшылардың бірінде білімсіз елбасымыз ғой біздің. Бұрындан ғой. Ал егер де біздің елбасымызға сол күш аз да болса, жартылай саналық қуат беретін болса, бүкіл әлемді басқарар еді. Аузына қаратар еді. Өйткені айтқаның бәрі орындалады, қабыл болады. Сонда біздің енді бұл не? Біздің болашақ ұрпағымыз. Бізден біздің болашақ ұрпақтарымыз саналы жетелі болады, қазір туып жатқан. Сол саналы жетелі болады да әлемге ақыл айтады. Мынау енді қарап, мынау Бермудтік үшбұрыш деп құпиясы ашылған жоқ. Қаншама құпияларын бәрін істейді мынау бұл. Қазір ғылым қанша ғылым дамып дегенмен де, айналып келгенде құпияларын бәрі ешқайсы ашылған жоқ қой. Күн екеу. Күн жеті, бізден басқа алты жер бар. Ай екеу. Ай екеу. Міне осы түгел мына космостық бүкіл дүниенің бәрі ғылым әлі дәлелденген жоқ. Соны дәлелдейтін қазақтан құлды. Біз эволюция жасауымыз керек ғылымды. Ал ол үшін не істеуіміз керек? Біз ағылшынның, я болмаса түріктің, я орыстың соңынан ереміз. Біз өз жолымызбен дамуымыз керек. Бірақ ол деген даму жолын көрсетейін десе, біздегі мына білімді, ақылымыз, жазушымыз, мынауымыздың бәрі, мындай жетесіз санасыз біз айналып келгенде. Біз өзіміз жетесіз санасыз болғаннан кейін өзге елдің мына деңгейінде тұрғаннан солай ойланамыз біз өзге ұлтпенен. Бірақ біздің ұрпағымыз бізден жоғары болады, шетел саналы болады, біз соған есік ашайық деген ол біздің ақылымызға сыймайды. Көрдіңіз ба? Сонан кейін қазір біз мына үш тілмен ғылымды боламыз, үш тілмен ал ғылым деген Абайды қазір түсінетін ақын жоқ. Мұхтар Шаханов өзі Абайды түсінбейді, мен алдына барғанмын талай. Қазір мен жазғанда көбін құпияны әлі жартысы жазылған жоқ, бірақ соның өзін мен деген ғалымдар түсінбейді. Түсінбейтін себебі неге? Себеп те оны жете тауып таза емес санатын. Ал бірақ біздің тегімізде бар. Ол мүмкіндік бар. Ол мүмкіндік неде тұр? Осы мүмкіндікті ел билік өзіміз қолдан жауып отырмыз. Қазір мысалы мына үлкен кісілер, ақсақалдарымыз бар, біздің жасымыздағы бар, сіздердің жасыңыздан орта жастағыларың бар. Осылардың бәрі ата дәстүрін ұстануға ешқандай шек қоймау керек та. Ақ жаулықпен жүруге, дұрыс тамақ беру керек. Қазір небір еркектер бар. Мысалы өзің арасаң, мен сырттай өзімді бақылап жүрмін де, іште тілім пісем әттең-ай, бабы жетпей жүр ғой деп. Неге дейсің? Қазір өзің ақылдырған ешкімнен кеммейсің ғой. Бірақ сенің алдыңда тұрған үлкен бір өсір, кеңістік тұр, бұл ойшылдық тұр. Ал ойшылдық немен оны сен меңгере алмайсың? Ол дәретін ұстайсың, әйтеу-әйтеу намазың бес уақыт толып қалмаса да жүгіріп жүріп намазың. Бірақ айналып келгенде дұрыс тамақ іше алмайсың. Тамағың у. Мұнда, мысалы қазір сендердің тамағың мен ішетін болсам, мен уланып қаламын бірден. Өйткені қолда көріңіз ба, оны әйел адам бұрынғы өзің аналарын жеті қанат болған, жеті қанат періштеге көмген, алақанында деген керемет осындай мына не болған, мына қасиет шипа болған. Қазір ондай әйелдерде жоқ мына. Біздің осы аққу тәрбиелеп жатқандардың өздерінде қарап отырсаң, сәмен ашуланса, тамақтың ана тұзы ашып шыға келеді. Бүгін түсіне қоямын, ана көңіл бұзылғанның өзінде. Ал бұрынғы біздің аналарымыз ондай болмаған. Біз сонда өскеннен кейін қазір осындай болып отырмын. Сондықтан қазір бұл айналып келгенде осы Назарбаевтан бастап, елбасымыздан бастап, осындай тақуа әйелдерге тамақ беріп, тамағын дұрыстайтын болса, анадай басқа жерде тамақ ішпейтін болса, сол әйелдің ғана тамағын болса, онда мына қазақ халқының еркектердің бірінші осы мына жеті асасынан саналық пайда болады да, біз енді әлемдегі ең ашылмай тұрған ғылымдардың несін ашамыз, құпияларын. Міне, қазіргі заманның өзіндегі яғни сол дәрежеге жетеміз. Сана сезім тамаққа байланысты. Тамаққа байланысты. Иман ауру да тамаққа байланысты. Тамақ ауру астында. Иман да тамаққа байланысты. Енді қара бізде біз жегенімізге байланысты. Бізде қазір енді өзімізді бөлеп мысалы қазір өзіміздің тек бірақ мысалы менің өзімнің тарихымда мынандай жағдай болды. Бәйбішем осындай тақуалықты меңгерді. Бірақ келіндерді орамал тартады, етегі дұрыс. Біз білегін жаптырмақпыз. Айналайын білегін жап. Мына білезік тақ дегенмен сол келіндермен мен 4-5 жыл соғысым келіндермен өтті. Бәрі істемейді, мақұл дейді, шамалдан ұмытып кетеді. Бір кезде қарасаң ана ұлт сияқты бүйтіп мынау деген түреді да, жүреді де кетеді. Көшеге шыққан кезде бір жерге бару керек, қыдыру керек. Қарасаң ана шешіп тастайды да, я бір күні қарасаң жалаң басып кетқанын көріп қаласың. Ал осылардың бәрі не? Бірге ортада өткен ана үйдің өрісін ауран бұзды, ұлт сияқты былғады. Ақырында мен өзім сол отбасымнан қашуыма тура келді. Себебі ата жолым мына жазбасын әрі қарай жалғастыру керек болды, аян сақтау керек. Мына аян сақтау деген кітап кішкентай ғана қазір біз кез келген жерден тамақ ішеміз. Ішеміз.
кез келген жерден тамақ ішеміз. Мына азғыл саяқты кім ұстады? Тырна, сояудай, ешқандай дәрет жоқ, ешқандай жалаңаш жүрген әйелдер ұстады, ресторан, осылардың бәрі асқазанға түседі де, сенің аяның кітабын жабылады. Ол мүмкін емес. Сондықтан кей жағынан біз енді бір жағынан, мен бір жағынан енді былай ұрысып та айтамын, былай бір жағынан осы қазір еркектерді аяймын. Әйелдерін көріп, небір керемет еркектер бар қазақта. Небір тектер бар, небір әулие тектер бар, батырлардың, бақтылардың тектері бар, осылардың бәрі айналып келген кезде денен ұсталып тұр. Тамақтан, қарапайым ғана тамақтан ұсталып тұр. Яссауи бабамыздың екі айда бір тамақ ішкен екен, жер астына түсудің өзінде шәкәрім атамыз, мен соны сұрадым ғой, Алла тағала маған көрсетші, шәкәрім атамыз неге тау кесіп кетті? Оның бір себебі бар, әйелімнің кемпірімнің жоқ қуаты, ғылымынан жоқ суаты деп екі ақ сөзбен айтып кеткен. Мен соны зерттедім, айналып келгенде шынында сол сынаққа мен кемпіріме өзімді тірелдім. Айналып келгенде маған үкім түсті. Менің ана бәйімше менің кемпірім болып, немеремен жүреді, бес уақыт намазды сақтай алмайды. Сосын келінің анау білегі тірелді, келінің қолынан тамақ ішеді, талай ескерттім. Сөйтіп жүрген бір күні қолымнан тамақ ішіп кеттім, ұдайы ашып шыға келді. Маған бірін ескертті, болмайды деді енді. Бес уақыт намазын оқымайтын, мына не қылмайтын, болмаса әйелінің қолынан тамақ ішеді. Сонан бір жарым жылдай мен өзіме өзім тамақ істеп шықтым. Сонда түсіндім Шәкәрім атамнан. Сонда Шәкәрім атамнан тауып алып, тек қана өзі тамақ істегенін білді, қасына еркек бір жолдасын ертіп әбішті. Кімді жолдасын ертіп жүрген ғой, екі жылдан кейін жібердім. Сонда тоғымда осы аянды кітап жалғаным үшін біздің артымызға, біздерге осындай артына біздерге мирас осындай құндылық еңбек қалдыру үшін әрбір түскен аянның, әрбір түскен түстің өзінің жалғасы болады, соны үзіп алмау керек. Ол тұрған өте бір нәзік. Біз енді шынында айтқан жұрт театрға қаншама бүйтіп күні бұрын дайындалатын болса, біздің әр түніміз, мысалы түнде мен екі рет төрт намаз оқимын, сегіз мезгіл намаз оқимын, менің әр түнім бір театрға дайындық. Уақытымды жіберіп алмау керек, міндетті түрде көру керек. Аян көресіз. Міндетті түрде аян көріп отырады. Соның аян болғанда түстер көріп отырады, сол түстердің тарихы болады, оның шешуі болады. Оның бәрін айтып, енді оның бәрі менің жаныма жазылып жатыр, мен оның бәрін жазып, мен ешқашан да үлгере алмаймын. Сонда көріп ойлаймыз, біздің әулие бабаларымыз қандай неден өткен сондай қиындықтан. Ал соның бәрі менің жанымда қалып жатыр ма, сол енді мен арқылы тағы әйелдерге беріліп жатыр ма, сол сақталып жатыр. Пайғамбарымыздың 14 әйел алды дегеннің өзінде пайғамбарымыз Құран емес, оның ар жағында бүкіл әлемнің құпиясын қаншама әйелдерді көрген білгендердің бәрі сол ана ұрық арқылы әйелдеріне жазылған, білегінде қалған араб халқының кейіннен текті болып осы еретін сонда сол әйелдерге байлады. Міне жан, ал қазақ халқы айналып келгенде бесар әйелден тарайды. Мінекей ол әйелдерді жүзім, өрік, алма, ана осы төрт ағаш. Абай атамыздың анадан төртеу, атадан алтау тұрған жалғыздық көр жайым жоқ деген өзі құпиясы сонда тұрды. Мінекей сонда әйелдер төрт ағашқа жалғанғанмын, ұрықтан мен алты негізге жалғанғанмын деген. Атадан алтау деген ол не? Ұрықтан, ұрықтан алтау ол топырақ, өсімдік, жәндік, хайуан, құстар, адамдар. Міне осы алты әлем. Осы алты әлем біздің мына жыл санауымызда жылменен 12, 12 неменен біз мүшелменен санаймыз. Осы алты. Осыны алтау негізі, оның негізі алтау. Алты айға серт деген осы Шәкәрім атамыздың да айтқан, Абай атамыздың айтып кеткен дүниесінде оның әр сөзінің артында құпия тұр. Сонымен қазіргі біздің барлық рухани жағдайымыздың бәрі қазір тіреліп тұрғанда, біз қазақ халқы қазір енді бір жағынан мақтануға да болады. Біздің бабаларымыз, біздің әулие аталарымыз, кім мейлі кім болсын, әр қазақтың артында үлкен бір ар жағында тұрған жеті атасында үлкен бір керемет әулиелік бар, керемет даналық бар. Бірақ соның ақбұлағын көзін ашуға, соның міне бірінші мына біздің ел билігіміз, біздің мына білімді қауымымыз, біздің отырған мына үлкен ағаларымыз кінәлі отыр. Бізден үлкен ағаларымыз, мысалы Мұхтар Шахан, Мұхтар Мағай, кеше отырған мынау Дулат Исабектің бәрі жалаңбас жүреді. Әулиелік меңгермегеннен кейін бірінші кезек солардікі пәтуалы. Исматұлы Мақсым соттатып жіберді. Осылардың бәрі әулиелік меңгеріп, біздің қазақтың дін дәстүрін үлгісін көрсетпегеннен кейін біздің төмен орта жаста Арабиядан бәрі оқып келді. Ол кездер нағыз тасқа жазатын уақыт, Құран олар жаттап алды. Осының бәрі алды да біз енді соларды алды үлкендерден жоғары қойдық. Олардың кейін 40-қа 50-ге енді ғана пісіп келе жатыр 50-ге. Олардың кейін есін жинап бізден нағым дегенше көрдің бе қазақ халқы осынан үлкен қасірет шегіп жатыр. Міне қазір үлкендерді әулиелік жолығаннан кейін, ал біздің қазір біздің пайғамбарлық жастан асып болып әйелдікті меңгеруге мен енді кезең кезеңге бөліп қойдым. Мысалы 67-ге дейінгі
бір кезең бар, сол 67-ге менен ар жағындағы кезең болса, біздің елбасымыздан баста 78-80-дегі ақсақалдар нағыз әулиеліктің, батаның, Құдайдан тілейтін, сұрайтын, біз мына бәрін жабылып, бүкіл намаз оқушы жастар шығып сұрағанын бір осы 3-4 ақсақал сұрап алдырды Құдайдан. Біз сол әулиелеріміз жоқ. Енді олардың бәрі жалаңбас жүреді. Баста жылдан, бастан аманатын тапсырмаған, онан кейін кезең міне біздің қатарымыз келе жатырмыз, біздер әлі жете алмай келе жатырмыз оған. Ол көп жерсі енді қызметте жүр, балдарын асырып қол босамайды. Енді алтыда енді қазір жастардың бәрі қолы бос, біреу қазір намазхан болып алған, біреу бір өзінше жаңағы имам әулие болып алған, өздері топтап құрып алған, бірақ олар сол жастар ағыз айтып жүрген жастар денесіндегі мал қуатын жұмсамай, ол балаға соған мына еңбек етпей, маңдай тер төкпей, ол цикл ғой айналып келгенде, мына қуат жұмсау керек қой, берген қуат тағдырында. Сол тағдырында қуаттан толық шығармай, ол қалай қайықтан ол жан өсірмек. Міне осындай бұның жан ғылым деген жоғалып кеткенде, ана балдар дұрыс, жақсы шығар, білімді шығар, бірақ олардың бәрі қалам мен столда отырып тәрбиеленген, еңбек етпеген, енді көбісі отырып мешітте отырып керемет жұрт ақыл айтып отыр, ал оны жұмсайтын қуаттардың бәрі орнына қара отынға айналып жатыр, отынға айналып жатыр. Ол тозаққа жағу керек енді. Олардың бәрі тозақтық. Ал сол үшін не істеу керек? Абай атамыз айтқан, еңбек ету керек. Жастарға мейлі дінді меңгер, мейлі басқаны меңгер, бірақ еңбек ету керек. Бұл жағынан біздер өзбектер әлдеқайда алдадық. Өзбектер алда тұратын себебі қазір оның көбеюі де бізде неге жоғалтып, себебі олар еңбек қорғау жерге. Кішкентай жер болса саған әйтеуір ағасы не келді, басқасы не келді. Мейлі мен талай көрдім, мына милицияда істесін, басқада істесін, оның еңбек демалысын алып, соның машинесін ана жүзімін несін тиіп алып, Қызылордаға апарып, анау арал қазалға сатып алып жүргендерін көрдім. Сол кезде таң қалатынмын мен, ай сендер өзің мынау тіптен жұлдызы жоқ, мынандай кәдімгі сержанттардың өзі дүкенде олар бұндай қолына жаңағы ештеңе ұстамайды, сен қалай сонда мынандай жұмыс істеп жүрсің деп. Жоқ, бізде болмайды дейді, біз жұмыс істеуіміз керек, өз күніміз көрінуі керек. Міне көрдіңіз ба, еркек мына өзбектердің мына еңбекке деген жерге деген көзқарасы біздің әлдеқайда дұрыс. Сондықтан қазіргі заман бұның бәрін түзейтін айналып келген дегенді бір елбасымызды оны сезіп жүрген шығар, бірақ осындай өзінің бәрін бүлдіріп алды, бәрін бүкіл дүниенің бәрі есіктерін жапты, енді оны қайтадан ашайын десе қорқып отыр, бірақ эволюциялық жағдайда ол осыған келеді. Сондықтан қазір мына халық айтатын мына тыныштық сақтау керек. Ол келіп сенің әулиеәзіпте я басқа да кім ешқайсысы бізді түзеп бермейді дүниемен. Дүниемен түзелмейді, өйткені Құдайдың өлім деген ажал деген үкімі бар. Қазір осыны ескертіп жатыр. 17,000 пендеге қыспақ сынақ түсті. Ол 17,000 пенделер кімдер енді? Кезінде қыспақ түсті, әулиенбелерді, мазамыздың прокуроры болсын, соты болсын, талайлар аралады, әулиенбелер аралап, солардың қыспақ мұны? Олар аралап, сол аралағаннан кейін, әулиенбелерден өткеннен кейін, олар өзінің нығметіне жалғанды. Талай осы қызметте жүргендердің бәрі сол арқылы әулиенбелерменен қолдауменен осындай қызмет өскендер. Әулиенбелердің қолдауменен көзін балалы болғандар. Оның бәрін жасырмайды. Қазір қанша масқа оның бәрі шерік серікті мүмкін, оның бәрі жасырмайды. Талай осындай әулиенбелердің қолдауменен мына Нұрсұлтанда сол әулиенбелдің Райымбек атаның басына түнегеннен кейін өмірге келген. Осылардың бәріне бұл енді әулиеге аруақтарға берген бұл серт деп есептеледі. Серт берді. Енді осылар сұралады. Міне 17,000, соның ішінде мына ақбусын қарларымыз бар. Бізде тегінен бір неген жоқ, бәріміз мына білімді жалпы жан жағы түгел бір жақсылықта жүргендер, олар келіп ата жолына келіп әулиенбелді аралауға қолдарда тиген жоқ, олар араламайды, оны жасамайды. Ал көбінесе келген көшеден келген, базарда жүрген, қыспаққа түскен, бала болмаған, баласы ауру болған, өз ауру болғандар, осындайлардың бәрі ата жолына келді де біз осыдан жазылдық, жақсы болдық, үйлі болдық, жағдайымыз жақсарды, біз енді уәде бердік, алдық қой, бірақ енді соны ұмытып кеттік алғанымызды. Оның орнына ештеңе қуат қосқан жоқпыз, оның орнына біз басқанда оны қайтарған жоқпыз. Енді осы 17,000 пенденің бірінші сұралады, оның ішінде міне Дариға Назарбаева да бар, уәде бергеннің ішінде. Аққу болды, не үшін аққу болды, неге ашылды? Меңгере алмайтын болса уәде берді, сол уәде берген арқасында мүмкін жағдайды дұрыс болған шығар, бірақ енді осының бәрі сұралады. Мінекей бұны аманат түсті, яғни сондай аманат түсіп отыр, аманат енді сондай түсіреді. 8 мына өзіміздің ата жолымыз үшін 8 пендеге ажал үкімі түсті деді, ажал үкімі ажалды, иә соны енді ескертіңдер деп жатыр да.
ажал үкім деген өтірік жалған кәдімгі өр ашу дейді, неше түрлі көп та алдап жатқандар.